Мемлекеттік рәміздер елдіктің символы. Петропавлда мемлекеттік рәміздердің 30 жылдығына арналып республикалық конференция өтті. Жиын басталмас бұрын жиналған жұртшылық егеменді еліміздің айбарлы әнұранын қосылып шырқады. Алқалы жиында елтаңба авторларының бірі Жотаман Уәлиханов жайлы айтылды. Көрнекті сәулетші көзі тірі болса, биыл 90 жасқа толар еді. Шота Уәлиханов ағамыздың жерлестері, тамаша архитектор, белсенді қайраткер, мемлекеттік елтаңбаның авторы ретінде мақтан тұтады. Шота Тұрсұлы дарынды сәулетші ғана емес, талантты ақын, жазушы, драматург, ғалым, сәулет, өнер, тарих және мәдениет бойынша бірқатар ғылыми еңбектер мен жүздеген мақалалардың авторы. Қоғамда пайда әкелу, өз отанына қызмет ету, өз халқын сүю ол үшін өмірдің мәні мен тәсілі болды. Шаһар төрінде өткізіліп жатқан жиынға Қазақтан шыққан тұңғыш ғарышкер Тоқтар Әубәкіров те қатысып жатыр. Кеңес одағының батыры Шота Ыдырысұлымен етене араласқан. Қос алыптың таныстығы да ерекше басталыпты. Дарынды сәулетші халық қаһарманына елтаңба сызбасын көрсетейін деп ғарыш айлағына арнайы барған екен. Мне настолько понравился. Сонда сурет маған қатты ұнады. Ағама бұны біздің шоуымыздың символы қылып алсам бола ма деп өтініш білдірдім. Шота Ыдырысұлы бұның ол үшін зор бақыт екенін айтты. Содан ұшуды басқару орталығының басшылығымен келістім. Басшылық бұл суретті Қазақстан экипажының эмблемасы болатындығын айтты. Осылайша қазіргі елтаңбамызды мен ғарышқа апарып келдім. Жиында Шотаман Уәлихан шығармашылық мұратты жаңа еңбектің тұсауы кесілді. Сиясы кеуіп үлгермеген 7 томдық туынды дарынды тұлғаның шығармашылығынан сыр шертеді. В эти 7 томов входят его статьи. Бұл 7 томдықта әкемнің мақалалары, сұхбаттар мен сөздері бар. Кітапқа оның қоғамдық қызметі, өлеңдермен жүргізген тарихи зерттеулер де енгізілді. Бұл еңбекті жарыққа шығару үшін ауқымды жұмыс атқарылды. Әкемнің өміріне толық зерттеу жүргізу арқылы оның шығармашылығына деген құрметім одан сайын арта түсті. Әзірге тираж саны шамалы. Жиын соңында өңірдің тумасы Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры Серік Негімовке білім ғылым саласына қосқан еңбегі үшін облыстың құрметті азаматы атағы берілді. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК.